Шенеуніктер тендерге таласып жүргенде оқушылар мектепсіз қалған. Бүгін осын естіген премьер Бақытжан Сағынтаев миллиардтарды игермей, құрылысты кешіктірген аймақ басшыларына қатаң ескерту жасады. Ал білім министрі қолда бар ақшаны рұқсат алмаудың себебін тендердің кеш өткізілуімен түсіндіруге тырысты. Үкімет отырысынан Гүлбану Әнетқызы толықтырады. Жаз бітіп, жаңа оқу жылы басталып кетсе де, мектеп құрылысы бітпей, балалар ғимаратсыз қалған. Бүгін премьердің алдында баяндама жасаған білім министрі Нұрлы жол бағдарламасы бойынша бөлінген миллиардтардың игерілмегенін айтты. Яғни оқушыларға жаңа мектеп салып берудің орнына 3 миллиардқа жуық ақша жұмсалмай, шотта бос тұр. Бюджет ақшасын ұқсат алмағандардың кесірінен Маңғыстауда 4, оңтүстік Қазақстанда 5, ал Ақмола облысында 1 мектеп құрылысы басталмаған. Аймақ басшылары мұның себебін тендердің кеш өткізілуімен түсіндірмек болды. Министрдің айтып отырғандай, позднее проведение тендеров дейді. Так, да, Ерлан Кенжегалиевич? Да, да. Екі рет өткізді, март айында бір өткен, одан кейін осы Облыс әкімдері мен министрдің бұлайша ақталуына премьердің көңілі тола қоймады. Жыл сайын миллиардтарды игер алмай желкесін қасып отыратындардан Бақытжан Сағынтаевтың өзі де шаршағандай. Дегенмен оқу жылы басталып кетсе де, әлі тендерге таласып жүрген аймақ басшыларына тағы бір ескерту жасап қойды. Ситуация каждый раз повторяется, сколько мы не говорили. Деньги не осваиваются, позднее проведение тендеров. Получается, что пока взрослые дяди играют тендер, дети страдают. Надо что-то делать с этим. Ал қашанда тығырықтан шығудың түрлі тәсілдерін білетін білім министрі бюджеттің ақшасын ұқсат алмаған жалғыз біз емес, бұл кез келген мемлекеттік салада болатын үйреншікті мәселе деп түк қиналмады да. Если одна школа из 54 задержалась на один месяц, это хороший результат. Сонымен білім министрі құрылысы кешеуілдеген бұл мектептерді жергілікті әкімдік немесе келесі жылға бөлінген бюджет есебінен болсын салып бітіреміз деген уәде берді. Ал үкімет басшысы екі орынбасарына тендер өткізудің тәртібін түбегейлі өзгертуді тапсырды. Гүлбану Әнетқызы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.